Люблю твой смех, тот, который мне нужен. Люблю твой голос, нежный,
студенттер мен оқушылар, қалдарыңыз қалай? Мен көрініп тұрмын ғой, оқушылар, дауысым естіліп тұр ма? Сәлеметсіздер ме? Плюс қойыңыздар. Саламатсыздар ма? Мә, интернет нашар болып тұр ғой. Рахмет, оқушылар, сіздердің де келе жатқан мерекелеріңізбен. Егер интернет нашар болып қатып жатса айтасыздар, я оқушылар, кішкене бүгін интернет нашарлау болып тұр. Сол интернетпен проблема болып қалды жаңа. Келе, давайте енді онда бастай берек оқушылар. Мерекелеріңіз құтты болсын сіздерінде. Әрине сақталады, ерасыл сақталады. Я сіздерді күтіп отырмыз бастамай. Так, ең бірінші сұрақ, на сұрақтар дұрыс көрініп тұр ма? Мен OBS-тың экранын дұрыстап едім жаңа. Дұрыс көрініп тұр ма екен қазір? Көріп жіберейік. Диана 51-дің пысы сабағы бүгін сіздерге кішкене көрінбей тұр екен, е? Қазір бір мен тұрстап жүрек. 19:30-да болады, оқушылар. 19:30-да. Кішкене дұрыс көрінбей тұр екен ғой мына жағы. Вот. Я түсінікті сұрақ, я, ладно. Кете берек, бастай берек. Онда ең бірінші сұрақ, ең берік байланыс бар қосылыс дейді. Кеше оқушылар айтқан екен, осы нұсқаны талдайық деп бүгін қайта жіберіпті. Ең берік байланыс бізде электр терістілікке тікелей әсер етеді, полярлығына әсер етеді полюстігіне. Яғни электр терістілігі жоғары атомдар арасында байланыс өте берік болады деген сөз. Жоқ, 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 біз бұны талдамадық әлі. Жауап бізде А болады деген сөз. А жауабы болады. Жоқ, талдамадық бізде. Я аж втор. А жауап болады. Екінші, тек қышқылдық қасиет көрсететін оксид. Қышқылдық қасиет көрсететін оксид. Онда оқушылар, бізде ең бірінші хром 2 OH екен, ол бізде 2 дайлы. Хромның 3 валентті оксиді оқушылар 2 дайлы қасиет көрсетеді. Алюминийдің швалентті оксиді, өз алюминий тұрақты валенттілік көрсетеді ғой, ол да екі дайлы болады деген сөз. Хромның 6 валентті оксиді қышқылдық қасиет көрсетеді, ең күшті тотықтырғыш оқушылар, ал 2 валентті оксиді негіздік қасиет көрсетеді. Негіздік. Сонда қайсы екен қышқылдық қасиет көрсетіп тұрған? Ол бізде так С жауабында, я С жауабына сәйкес келеді. Өйткені қышқылдық қасиет көрсететін ақды деп жазып қойын, мынау негізді қышқылдық қасиет көрсетеді деп тұр. Қалғандары екі дайлы. Өте жақсы, молодцы. Үшінші сұрақ, кальцийдің кристаллогидратының қосылысы дейді. Актас, бұл жерде барлық кальцийдің маңызды қосылыстары. Актасты бор, мәр, мәр деп айтады, я? Оның формуласы кальций СОШ. Сөндірілмеген ак десе, онда біз оны кальций О деп белгілейміз. Сөндірілген ак десе, біз оны кальций OH екеселенген деп белгілейміз. Ал ғаныш дегеніміз оқушылар, біз енді орысша айтқанда гипс қой, кәдімгі гипстің формуласы. Гипстің формуласы бізде кальций SO4 көбейтілген
екі аш екі о болады. Алибастер болған кезде мынау 0,5-ке айналады деген сөз. Яғни, бұл жерде жауабымыз в вариантында екен. Маңызды қосылыстарға байланысты сұрақтар міндетті түрде келеді. Әсіресе көп жауаптықта, қазір тағы да бар арасында байқап көресіздер. Кремнеге байланысты, көміртекке байланысты айтқан. Сондықтан маңызды қосылыстарды жаттау міндетті оқушылар. Міндетті, молодец, Айбек. Келесі, төртінші сұрағымыз. Реакцияның толық иондық теңдеуінде реагенттердің алдындағы коэффициенттер қосындысы дейді. Мынау реакция уже дайын оқушылар. Сіздерге соң толық иондық теңдеуге айналдыр дейді. Онда ең бірінші тұрған барий гидроксидін, сіздер барий плюс 2 және OH сіздерде 2 алдында. Минус ион натрийтастар плюс H2SO4-ті 2 сутек катионы. Және сульфат минус 2 анион адратастар. Өнімде барий сульфаты ионға адрамайды, өйткені ол тұнбайы. Және де сіздерде не адрамайды оқушылар? Су молекуласы адрамайды ионға. 2 молекула су осылай қалады деген сөз. Осы реакциядағы реагенттердің алдында 4, 5, 6 коэффициенттер қосындысы 6 болып тұр екен. Ол бізде С жауап болады. Сы жауап болады. Өте жақсы. Келесі. Халькогендердің электрондық конфигурациясы. Халькогендер қай топта орнасқан, соны анықтап алайық. Мыс кенін түзушілер деген мағынаны білдіреді. Халькогендер периодтық кестедегі 6-шы А тобында орналасқан элементтер. Олардың электрондық конфигурациясы валенттік электрондары оқушылар. NS2, NP4 болады деген сөз. Өйткені сіздерде оқушылар халькогендер деп жатыр. Онда жауап А болу керек. А сіздерге кеш барып жатыр екен ғой менің даусым. Сіздер енді жазып жатырсыздар ғой, жаңа сұрақтың жауабын айттыңыздар ма? Олай болса, бұл жерде жауап А болады. Халькогендер 6-шы атом элементтері. Сіздер оның электрон конфигурациясын табу үшін мынау дәрежелерін қосып көру керексіздер. Дәрежелерін қосқан кезде S пен P валенттік электрондарын 6 шықса, онда 6-шы топ элементтерін. Мына екеуін қосқан кезде қараңыздар, бұл 8-шы топ элементтері болып тұр міне, 8-шы топ. Ал екеуін қоссаңыздар 5-шы А топ элементтері болып тұр, пниктогендер. Ал мына екеуі 7-шы А топ элементтері болып тұр, галогендер болып тұр. Көрдіңіздер ма? Дәрежелерін қосқан кезде топ номері сіздерде шығу керек деген сөз. 6-шы сұрақта әлсіз қышқылдар қатары дейді. Әлсіз қышқылдар. Қышқылдардың жіктелуін біз бірнеше топқа бөлген болатынбыз, яғни құрамына қарай оттекті оттексіз қышқылдар, және де екінші құрамында сутек атом санына қарай, диссоциациялану сатысына қарай, бір негізді және көп негізді, Және де химиялық қасиеті бойынша қышқылдар альфа үлкен 30-дан күшті, альфа 30 пен 3-тің арасында орта, альфа 3-тен кіші әлсіз қышқылдар деп жіктеген болатынбыз. А жауабында H-хлор мен H2SO4 күшті қышқыл, сондықтан сіз тастаймын. В жауабында мынау әлсіз болғанымен H2SO4 күшті. Енді Д жауабында H2SO4 күшті сіз тастаймын, сонда менде толық әлсіз қышқылдар орналасқан қатар көмір қышқылы, күкірт сутек қышқылы және кремний қышқылы болып табылады. Бұл химиялық қасиеті бойынша жіктелуі, диссоциациялану дәрежесі бойынша деп те айтамыз. 7-ші сұрақта кальций карбонатын температура қатысына ыдыратады оқушылар, октас. X заты түзіледі, оны натрий гидроксиді арқылы өткізеді. Онда Y зат түзіледі. Осы Y затын температура қатысына ыдыратқанда көмір қышқыл газ бөлінеді. X затына сілті қосқанда түзілген Y затын көрсетіңіздер дейді оқушылар. Онда кальций карбонатын ең бірінші реакция оқушылар. Температура қатысында ыдыратсаңыздар, онда менде түзіледі кальций оксиді және көмір қышқыл газы. Ал екінші реакцияңыз осы X заты мынау оқушылар. X заты мынау. Оны сіздер натрий гидроксиді арқылы өткізесіздер оқушылар. Егер қараңыздар, екі жағдай бар. Натрий гидроксидін артық мөлшерде өткізсеңіздер, натрий карбонаты бөліну керек және су бөліну керек. Ал егер екеуін бірдей қатынаста, жеткілікті мөлшерде бір-бір қатынаста өткізетін болсаңыздар, онда менде натрийдің гидрокарбонаты бөлінеді деген сөз. Қышқылдық тұзға айналады. Бұл жерде артық мөлшер деп айтпаған, жай ғана X затына сілті қосқанда түзілетін Y заты деген. Бұл жерде Y заты натрий карбонат, гидрокарбонаты болып тұр деген сөз. Бұл С жауабын белгілеп кете берсеңіздер болады деген сөз, иә? Сегізінші сұрақта С4H9OH затының класс аралық изомері дейді. Бұлар бір атомды қаныққан спирттер.
Яғни бір атымды спирттерге оқушылар, спирттерге класс аралық изомер болады. Яғни класс аралық изомер деп стрелкаға жасып қоям болай. Олар бізде жай эфирлер. Жай эфирлер класс аралық изомер болады. Вот. Мұнда қараңыздар. С4H9OH 4 көміртек, 10 сутек, 1 оттек бар. 2 метил бутанның формуласы оқушылар. Жинап жасып берем сіздерге формуласын. Немесе ашып жазайық, я, давайте. 2 метил бутан 4 көміртек болады. Мына сызықты жазбай қойын онда. 4 көміртек және 2-де метил радикал болады міне. Енді сутектерін толтырған кезде санап көрсеңіздер, онда сіздерде сутек пен көміртек оттек саны сәйкес келмейді. Бұл алкандарда оттек болмайды. Енді диэтил эфирі. Диэтил эфирі оқушылар 2 этил радикал бар оттек көпіршесі арқылы байланысатын жай эфирлер класы. Сонда бізде жауап В болып тұр деген сөз, иә. С4H10 оттек біреу. Көрдіңіздер ма? Екеуінің молекулалық формулалары бірдей. Міне, С4H9OH бұл бутанол ғой бізде. Нормаль кезінде бутанол 1 болады. Міне, мынау бутанол 1. Бутанол 1-ге сіздерде классаралық изомер диэтил эфир екен. Түсінікті ма? Ал бутанол 2 оның сіздерде функционалдық топ бойынша изомериясы болады. Яғни OH-ты бірден 2-ге жылжытып отырсыздар. Диметил эфирі ол сіздерге этанолдың классаралық изомері болады деп айтамыз. Ладно, я сақталады, сабақ уайымдамаңыздар. Сутек бойынша салыстырмалы тығыздығы 8-ге тең болатын көмірсутектің гомологы оқушылар. С4 сіздерде жауаптарында С3H4, С2H4, С2H6, С2H2 дейді. Сутек бойынша салыстырмалы тығыздығы 8-ге тең. Ол дегеніміз молекулалық массасы табылу керек. С2H2 затының 2-ні көбейтесіздер 8-ге. Не үшін? Сутек бойынша деді. Сутек H2 болып жазылады және оның мөрі 2-ге тең. Ал тығыздық 8-ге тең. Сонда 2-ін көбейтсеңіздер 16. 16 деген ол көмірсутек метан. Метаннан басқа ешқандай көмірсутек жоқ, иә? Метанның гомологы бұл жерде этан ғана бар деген сөз. Міне, этан. Қаныққан көмірсутек болу керек деген сөз оқушылар. Қаныққан көмірсутек. Иә, қалғанның барлығы қаныққан көмірсутектер, иә? Он сұрақта автокөлік бензинінің негізгі құраушысы октан. Октанның жану реакциясындағы барлық коэффициенттердің қосындысын табыңыздар дейді. Я, өте кеш келіп жатыр. Я, мен байқап отырмын оқушылар, өте кеш келіп жатыр. Октан дейді. Октанның жану реакциясы оқушылар. Сіздер білесіздер, бензиннің маркалары бөлінеді, иә? I95, 96 деген, иә, маркалары бөлінеді. Оның құрамында изооктан 95% қалғаны нормал гептаннан тұрады деген мағынаны білдіреді. Соны біліп жүріңіздер. Сонда бұл жерде октан, изооктан кәдімгі С8, H18-ді құрап тұр оқушылар. Оның жану реакциясын жазамыз деген сөз. O2-ні қоссамын, CO2, H2O болады. CO2, H2O. Білмеймін, маған осы нұсқан жіберді оқушылар, осын талдаңызшы деп. Жаңа үш оқушы жіберді, содан кейін талдап жатырмыз ғой. Онда теңестіру үшін оқушылар, мынаның алдына 8 қойсам, қазір онда теңеспей қалады екен, сондықтан 2 еселеймін. Сіздер оңай теңестіру үшін мына сутегін 2-ге бөліп көресіздер. 18 2-ге бөлгенде 9 тақсан ғой. Онда 2 еселемесеңіздер теңеспейді деген сөз. 8 жерде 2 16. Мынау 8 жердегі 18 жерде 2 36, 36-ның жартысы 18. Мынау 32, 32-ге 18-ді қоссаңыздар 40 50 болады. 50-дің жартысы сіздерде 25. Вот. Міне. Дұрыс айтасыз. Мұнда октанның барлық коэффициенттер қосындысы дейді. 2 қосылған 25, қосылған 16, қосылған 18. Осы келіп жатыр, бүгін осын талдай аласыз ба дегенге талдағам ғой, қайдан білейін. Кеше таппай қалдым, өз бірнеше оқушылар тағы жіберіп еді. Қайда кетті? Астында қалып кетті ғой жем чаттардың. Мұнда Д жауабы болып тұр екен оқушылар, иә? Д жауап болып тұр екен.
Бұйырса, оқушылар, бұйырса, аласыздар. 40 плюс аласыздар, я. Может, тест-центрдікі шығар, я, мынам нұсқа, может. Калийдің келесі гексацианоферратының 3 валенттісі оқушылар. Диссоциацияланғанда түзілетін иондары, дейді. Калийдің гексацианоферраты 3 дегеніміз, оқушылар, формуласы калий жақшаның ішінде темір, циан, мені циан сүте қышқыл қалды, синил қышқыл деп айтып жүр ғой қазір бұны, циан сүте қышқылын қалдығы. 6 жақшаны жабамыз. Және оқушылар, мынау 3 валентті болу керек дейді, плюс 3 болу керек. Онда мынау минус 1, енді қараңыздар, минус 1-ге 6-ны көбейтесіздер, минус 6, оған 3-ті қоссаңыздар, минус 3. Сыртқы сфера, ішкі сфера минус 3 болып тұр, сыртқы сферада плюс 3 болу керек. Плюс 3 болу үшін калийдің индексінде 3 болу керек. Түсінікті ма? Плюс 1-мен калийдің 3-і көбейтіліп, сыртқы сфера плюс 3, ішкі сфера минус 3-ті құрау керек. Осылай есептейміз кешенді қосылыстарды. Сонда менде ол қараңыздар, диссоциацияланған кезде 3 калий плюсқа және ішкі сфера бөлек. Я, сіздерде кешен түзуші ион бар бұл жерде, ликандаңыз бар, координациялық саныңыз минус 3 болып ыдырайды деген сөз. Мына жерде калийдің сыртқы сферасын көрсеттім оқушылар. Негізі ол калий плюс 1 тұрақты. Сондықтан сіздер калий плюс 3 деген белгілеп жүрмеңіздер, жарай ма? Мынау индексіндегі 3 ол алдына өтеді міндетті түрде. Сонда жауап С болады бұл жерде. Я болады, болады, міндетті түрде болады. Мхм. Сақталады, я сақталады. Я осы апта өтесіздер, Диана. Кешенді қосылыстарды қалай валенттілігін есептеу керек, қай кезде индексіне сан болады, қай кезінде болмайды. Соның барлығын енді өтесіздер. Аммиак фосфор қышқылымен бірде бір қатынасындай әрекеттескенде түзілген тұз дейді. Аммиак фосфор қышқылымен аммиакқа қосамыз фосфор қышқылын H3PO4. Уже неше күннен бері нұсқа талдауларда осыны қарастырып жатырмыз, я оқушылар. Сіздерде қанша рет болу керек деп. Сосын органика, я. Сонда сіздерде оқушылар бірде бір қатынас болу үшін ол аммонияға айналу керек, NH4-ке айналу керек, және де дегидрофосфаты болу керек деген сөз. Дегидрофосфаты. Сонда қараңыздар, бізде сутек алтау, сутек алтау, фосфор біреу, фосфор біреу, оттек төртеу, оттек төртеу міне. Бірде бір қатынаста әрекеттесіп тұр. Алдындағы молекула сандары, коэффициенттері бірде бір қатынас екенін көрсетеді. Сонда аммоний дегидрофосфаты деген сөз. Иә. Келесі, мына реакция үшін тепе-теңдік константасының өрнегі дейді. 51-лерде өтіп кетті. Тепе-теңдік константасын, иә. Тепе-теңдік константасының өрнегі қалай жазылады оқушылар мына реакция бойынша? Тепе-теңдік константасы. Тепе-теңдік константасында бізде міндетті түрде газ молекулалары алыну керек, иә, газ молекулалары. Сонда бұл жерде қатты, мынау қатты, бізде тепе-теңдік константасының өрнегі тек қана CO2 болу керек. Молодец оқушылар, иә, молодец. Тек қана CO2 болу керек деген сөз. Иә. Жауап В болады. Нәтижесінде карбон қышқылы түзілмейтін реакция дейді оқушылар. Түзілмейтінін сұрап тұр, түзілетінін емес. Ол үшін реакцияларды аяқтап көрейік, иә. Бутанды оттек қатысында оқушылар, ауа қатысында, температура өршіткі қатысында қыздыратын болсаңыздар, онда сіздерде түзіледі. Сірке қышқылы CH3COOH 4 молекула, өйткені сіздерде көміртек саны тең болу керек және 2 молекула су бөлінеді деген сөз. Реакцияны теңестіру үшін алдына 2 қоямын. Сонда реакция теңеседі. Міне, карбон қышқылы түзіліп тұр, сірке қышқылы. Екіншісінде сіздерде сірке қышқылы түзіліп тұр, мұнда CH2OH. Және натрий сульфаты түзіліп тұр, концентрлі кезінде. Кітапта тұр бұл, нақты жазылып қойған. Сонда 2, мұнда 2 жазылып тұр. Ал сутекті қосқан кезде сіздерде CH3OH түзіліп тұр. Бұл жерде уже метанол, спирт түзіліп тұр деген сөз. Ал мұнда C2H5COOH, пропион қышқылы, және де метанол бөлініп тұр, спирт. Міне, үш реакцияда да карбон қышқылдары бөлінген, ал бізде бөлінбегені С вариантында екен. Молодец. Өйткені альдегидтерді
тотықсыздандырғанда альдегидтерге гидрлену реакциясына, қосу реакциясына түсірген кезде спирт түзіледі. Ал тотықтырғанда альдегидтерді карбон қышқылдары бөлінеді. Мынау карбон қышқылдарының алыну жолдары ғой. Реакция 70 градус температурада 6 минут аяқталады. Температуралық коэффициент 3-ке тең болса, осы реакцияны 40 градус температурада жүргізгенде реакцияның аяқталатын уақытын көрсетіңіз дейді. Қарақат білмедім точно бұл қаңтардағы сияқты ғой деймін, ялуа, может. Мен жаңа бір оқушы айтқанға талдай салыппын ғой, қайдан білейін. Осын талдаңшы осы келіп жатыр екен дегенге. Енді мен де оқушылар температуралық коэффициентті сұрап тұр я сіздерге. Олай болса, жылдамдық тең деп жазып алайын. Қараңыздар, 70 градус кезінде 6 минутта аяқталады екен. 6 минутта. Ал 40 градус кезінде уақыт көбірек кетеді деген сөз. Өйткен температура жоғарылаған сайын уақыт аз мөлшерде жұмсалады деген сөз, я. Ал енді мұнда 3 температуралық коэффициентіміз 70 азайтылған 40 деп жаза беруге болады оқушылар. Өйткені ешқашан минус шықпайды жылдамдық бөлінген 10. Жылдамдық тең сіздерде 3-тің 3 дәрежесі 27 болады. Сонда сіздерде жылдамдық 27 есе не болады деген сөз, оқушылар артық болады деген сөз. Онда 70 градуста сіздерде 6 минут болса, 6 минут болса, 27 есе артық болса 40 градуста. Біз 6-ны 27-ге көбейтесіздер. Сонда менде 162 минутта ғана аяқталады деген сөз. Түсіндік па? Міне 162 минут. Келесі. Көмірсутек жанғанда 8,8 грамм көмір қышқыл газы және 5,4 грамм су буы түзілді. Заттың формуласы дейді. Олай болса, көмірсутекті жағамыз CXHY оқушылар, я? CXHY. Қосылған сіздерде O2 жағамыз. Сонда көмір қышқыл газы, көміртек диоксиді және су молекуласы бөлінеді. Су молекуласы бөлінеді. Я, келген оқушылар бар екен, осы нұсқа келген оқушылар да бар екен. Сонда қандай көмірсутек түзіледі оқушылар? Қандай көмірсутек түзіледі деп ойлайсыздар? С3H8 дейді. Бекзатқа да келген екен әне. Вариант пе тексеріп көре саламыз байлай оқушылар. Өйткені бізде өтпеген потоктар бар бұл жерде. Енді пропан деп жатқан оқушылар үшін тексеріп көрейік, я? Мұнда пропан деп жатқан оқушылар үшін давайте. С3H8 сосын шығару жолын қарастырамыз. O2 және CO2H2O. Жеке-жеке көміртек пен сутекті жағып алуға да болады, дұрыс айтасыздар оқушылар. Өйткені жалпы көмірсутектің массасын бермеген ғой, только көмір қышқыл газы мен суды ғана беріп қойған бұл жерде. Олай болса, көміртек 3-еу, сутек сіздерде 4-еу болады мұнда, иә? Онда мынау сіздерде 6, 4, 10, жартысы 5 болады. Ал енді 8,8 арқылы суды тауып көрсеңіздер болады. Сол кезде егер судың массасы 5,4 грамм шықса, онда шығарып тұрған көмір сутектеріңіз дұрыс деген сөз. Я, шығарғанбыз.
Сақталады, сақталады. Алло, сақталады, уайымдамаңыздар. Жоқ, сәйкес келмейді оқушылар. Мынау сәйкес келмейді. Жоқ, мына жерде пропан шықпайды ғой. 5,4 шықпайды мында. Иә, бұл пропан шықпайды оқушылар. Енді этанмен тексеріп көріп жатырық. Давайте жартысын қойып кете беремін, я түсінесіздер ғой оқушылар. Мына жерге оттектің жартысы болса, оны екі еселесеңіздер де, екі еселемесеңіздер де бәрібір сол ответ шыға береді. Сонда 4, 4-ке 3, 7, мына жерге 3,5 қойып шығара беруге де болады. Немесе барлығын екі еселей салуға да болады. Міне оқушылар, егер мұнда 8,8 грамын қойсаңыздар, астында 44 көбейтілген 2 болады. Яғни ол 88-ге тең, дұрыс па? Ал мынау сіздерде, так, x деп алсаңыздар, астында 18 көбейтілген 3 54-ке тең болады. Сонда 5,4 шығып тұр. Онда мына жердегі іздеп жатқан көмірсутектеріңіз этан болады деген сөз. Этан болады. Өйткені мына жерде бұлардың есептің қиындығы қай жерде жатыр оқушылар. Мына көмірсутектің массасын айтпаған ғой. Көмірсутектің массасын айтса, онда сіздер оны жағып, сразу молін тауып алу үшін мынаны 8,8-ді мр-не бөліп, 5,4-ті мыналардың 44-ке 18-ге бөліп шығара салуға болатын еді мольмен. Ал енді мынаның массасын айтпаған ғой, сондықтан да есептің қиындығы осы жерде болып тұр сіздерде. Иә. Тексеріп көрсеңіздер болады вариантпен. Сонда бізде жауап С2 ашалды. Өйткені қараңыздар, 8 де 8 44-ке бөлсеңіздер 0,2 шығады. Мына жерде молі. 5 де 4-ті 18-ге бөлсеңіздер 0,3 шығады. Сонда барлығын 10-ға көбейтіп еселіп жіберсеңіздер, CO2-нің алдында 2 болу керек. Көміртек саны 2, судың алдында 3 тұрса, сутек саны 6 деген сөз. Осылай да табуға болады. Келесі. 25 грамм глаубер тұзын дейді 130 миллилитр суда еріткенде алынған ерітіндідегі сусыз натрий сульфатын массалық үлес. Негіз кристалл гидраттың есептері өте жақсы есептері оқушылар, я? Және оңай түсініп алған оқушыға. Мынандай стаканда ерітінді болған, және ішінде кристалл гидрат бар, қысқарып жазысылам. Ол қанша грамм деді? 25 грамм. Және су бар 130 миллилитр. Екеуін қоссаңыздар 155 болады. Көрініп тұр ма? Мына жағы. 155. Жалпы ерітіндінің массасы. Ал енді сіздерге айтады, сусыз дейді. Яғни кристалл гидратты ыдыратып тауып аламыз бұл жерде, иә? H2O. Ыдыратқан кезде сусыз натрий сульфатының массасы қанша екен? Суды қажет емес жазып. Мынаның үстінде 25, X 142, мр 322 ма? 322, вот. Осы арқылы 25 грамның қанша грамын құрайтынын табуға болады. 25-ті көбейтемін 142-ге, бөлемін 322-ге. Сонда менде 11 грамм екен. 11-де 0,2, 11-де бала салайық пока что, иә? Енді 155 грамм ерітіндінің ішінде 100% болса, оның ішіндегі 11 грамы қанша пайызды құрайды деген пропорция қарастырасыздар. Осыны бөлемін, калькуляторды үзбей жасап жатырым, 155-ке көбейтемін 100-ге, сонда 7,12 деп кете береді екен.
жеті бүтін оннан бір деп ала салуға болады міне жауабы. Вот. Келесі. Келесі. Так. Иә. Құрамында 40% қоспасы бар 57 грамм натрий сульфатын 50 грамм натрий гидроксидімен әрекеттестіргенде түзілетін тұнбаның массасы. Алюминий сульфаты, алюминий 2С4 шөселенген, қосылған натрий гидроксиді, натрий OH. Менде түзіледі алмасу реакциясы нәтижесінде алюминий OH шөселенген плюс натрий сульфаты. Вот. Реакцияны теңестіреміз, 2 қоямыз. Мынаған 3 жазамыз, сонда мында 6 болады деген сөз, иә. 40% қоспасы бар десе, онда тазасы менде 60% болады деген сөз, иә. Қалай тез жауап беріп жатсыздар, сіздер или талдадыңыздар ма? Талдасаңыздар, онда уақыт жоғалтпай-ақ қойыңыздар, оқушылар басқа затпен айналысыңыздар. Біз анда талдамаған оқушылармен талдай берейік, енді бастап қойдық қой деген ғой. 0,6-ға көбейтіп аламыз, иә. Сонда 34-те 2 грамм екен мынаның массасы, ал мынау 50 грамм екен. Қоспасы бар 27 грамм алюминиймен деп айттым. Ал енді астында сіздерде мр мынаның 342, ал мынау 40, 6-ға көбейтсек 240 екен, иә? 240. Тұнбаның массасы x грамм, мр-і 78-ді көбейтемін 2-ге 256 ма? Қайсысы аз болады екен оқушылар сонымен? 3-те 42 аз бола ма? Жоқ, анау аз бола ма? Өте кеш барып жатыр ғой. Сонда 15-те 6. Мынау 0,2 шығады екен, көп. Жауап В. 15-те 6. Енді келіп жатыр ғой сіздердің маған жазғандарыңыз ма саған. 300 грамм 15%-дық тұз ерітіндісіне 45 грамм тұз қосылды дейді. Түзілген ерітінде тұздың массалық үлесі. МР ғой? 34,2 жанайым оны процентін тауып алдық қой. 57-ні 0,6-ға көбейтеміз. Өйткені 40% қоспа 60% таза. Сонда 34,2 грамм алюминий сульфатынікі. Қалай азайтады оны? Ол негіз бұрын болмайтын еді ғой, олай бүгін осылай болып тұр. Ең бірінші, мына есепте 300-дің 15%-ын тауып аламыз, иә оқушылар? 0,15-ке көбейтеміз. Сонда менде 45 грамм. Бұл тұздың массасы. Тағы да не істейді оқушылар? Үстіне 45 грамм тұз қосылады. Онда тұздың массасы 90 грамм. Соны айтам, кеше болмады, бүгін солай болып тұр. Может, сеттен ба деп отырмын да, бүгін таңертеңнен сет нашар болып тұр. 45 грамм, мен өзім вайфаймен отырмын да, сотканым. 345 грамм жалпы ерітіндінің массасы. Енді осы жалпы ерітіндінің ішінде 90 граммы қанша пайызды құрайды деген сұрақ қой. 345 грамм 100% болса, 100% болса, 90 грамм қанша пайыз? X-тен қанша болады? 26%, иә? Вот. 26% С жауабы. Құрамында 10% қоспасы бар 200 литр ацетилен алуға болатын массалық үлесі 50%-дық, тығыздығы 1,2 грамм миллилитр анилиннің көлемі. Егер анилиннің шығымы 60% болса дейді. Бұл реакцияда оқушылар тізбектеле жүретін реакция теңдеуін қолдана салуға болады. Және де бұл жерде 10% қоспа болса, 90% таза зат деген сөз. Яғни 200-дің 90%-ын тауып аламыз ең бірінші. Жоғары жақ көрініп тұр ма екен? 180 литр ол. 180 литр ацетилендікі. Вот. Және де реакция теңдеуін С2H2 стрелка
С6 H5 NH2 деп жазу салуға болады. Бірнеше реакция жазбайық тізбектеле жүретінмен. Ацетилен 180 литр берілген. Астында литр болса 67-те 2 литр, 22-те 4-шке көбейтемін. Ал мынаның көлемін сұраса массасын тауып аласыздар. МР 93 қой, деймін қателеспесем, я? Сол кезде бізде шығады 180-ді көбейтемін. 93-ке бөлемін 67 бүтін оннан 2-ге. X тең 249 грамм шығады міне. 249 грамм. Вот. Ал маған табу керек көлем оқушылар. Тығыздық және процент беріп қойған. Онда көлем табу үшін масса көбейтілген 100, омега көбейтілген тығыздық деген формуланы қолданып алуға болады. Массаларыңыз 249 шықты, көбейтемін 100-ге. Міне тығыздық анилиннің 1,02. Көбейтілген омега 50%. 249-ды көбейтемін 100-ге. Бөлемін 1,100-ден 2-ге, бөлемін 50-ге. Міне, сонда 448-де 4 грамм шығады. Бірақ әлі бізде шығым бар оқушылар. Егер анилиннің шығымы деді, яғни 488-де 4-ті 0,6-ға көбейтемін ең соңында. Я? Көбейтемін 0,6-ға. Менде жауап 293-де 0 миллилитр болады. Вот. Жауап С. Ой, бұл төмен жаға көрінбе қалыпты ғой да сіздерге. Енді осы шыққан оқушылар 488-де 4-ті 0,6-ға көбейте саласыздар ғой, сонда тең 293 шығады. Вот. Шығымын таба саламыз соңында. Шығым табамыз, мен төмен жаққа жазсам, ол жаға көрінбей тұр екен ғой. Келесі. Контекст оқушылар, сапалық реакция туралы. Химия тәжірибеге негізделген ғылым. Оның негізгі міндеті заттарды химиялық талдау. Химияның бұл бөлімі аналитикалық химия деген ерекше атқа ие. Аналитикалық химияның мақсаты заттар мен қоспаларды сандық сапалық талдау. Сапалық талдау үшін ең маңыздысы сапалық реакция болып табылады. Жалынның сары түске боялатын А заты жай затына, су қосқанда күйдіргіш қасиеті бар Б заты түзілген. В заты алюминий хлоридімен әрекеттескенде ақ жүзгін тәрізді Д тұнбасы алынған. Д заты бірде бір қатынаста тұз қышқылмен әрекеттесіп Е тұзын түзген дейді. Апай осы шығымды қай кезде есептегенде көбейтеді, қай кезде бөледі. Ол мынандай міне. Егер өнімді тауып жатсаңыз, сізде есепте өнім X болса, шыққан шығымды 0,6-ға көбейтесіз. Ал есе реагент X болса, мысалы ацетиленді сұрап жатса, есептің шартында онда бөлесіз шығымды. Я оқушылар, мында анықтап алайық. А заты дегеніміз бізде натрий болып тұр, жалынды сары түске бояйды. Ол суға қосылған кезде бізде В заты натрий гидроксиді бөлінеді деген сөз. Ал енді В заты алюминий хлоридімен әрекеттескенде Д заты. Яғни ол алюминий гидроксиді деген сөз. Я? Өткені сіздерге айтты, жүзгін тәрізді Д тұнбасы. Одан кейін бар Д тұнбасын әрекеттестіргенде Е тұзын бөледі дейді. Е тұзы не деп ойлайсыздар оқушылар? Е тұзы не деп ойлаймыз? Бәрі Д-ға дейін айтыпты. Молодец, Серік, дұрыс айтады. Ой, Серік па, Диас па, атыңыз кім? Сіздің Диас Серік десе, маған ыңғайсыз сондай аттар. Алюминийдің дегидроксохлориді түзіледі оқушылар. Оны қазір жазамыз, оның реакциясы неге ондай болады, ол реакция жарай ма? Ең бірінші, 21-ші сұрақта сіздерден А затына су қосқанда түзілетін Б заты дейді. Ол бізде натрий гидроксиді. Жауап А болады. Диас, молодец, Диас. А затына су қосқанда бөлінетін газ дейді. Натрийға су қосып тұр оқушылар онда. Бізде сілтілік металдар суда ергенде сілті және сутек газы бөлінеді. Міне, сутек газы бөлінеді. Жауап бұл да А болады екен. Кейбіреулерде былай да, бірінші фамилиясы кейін аты жазылады ғой. Соған ойлағам ғой. Болды. Дорогой дневник деп жаттап аламыз. 23-ші сұрақта В заты алюминий хлоридімен әрекеттескенде сіздерде ақ жүзгін тәрізді Д заты алынды. Осы реакцияның толық иондық теңдеуін жалпы коэффициенттер қосындысын табыңыз дейді. В заты, жаңа айтып кеттік біз, В заты кім болды оқушылар? Натрий гидроксиді. Ал ол Д затын түзді дейді. Яғни натрий гидроксидіне
қосамын алюминий хлоридін, алюминий хлор 3. Менде түзіледі алюминий, сіздерде гидроксиді плюс натрий хлориді. Реакцияны теңестіремін. Хлор 3-3 жазамын, натрий 3-3 жазамын. Енді толық иондық теңдеуін жаз дейді. Байқасаңыздар, толық иондық теңдеу деген өте көп келіп жүр, иә. Натрий гидроксид иондарға дырайды. Минус, так, алюминий тоже дырайды, ериді өйткені. 3 хлор минус. Алюминий гидроксиді ыдырамайды өйткені, тұнба түзеді оқушылар. Ал натрий хлориді 3 молекула натрий катионы және 3 молекула хлорид анионына дырайды. Толық иондық теңдеу реакциялар қосынды. Сіз жалпы реакцияда қосындысын сұрап тұр. 3-ке 3, 6, 9, мына жақта 12. Мына жақты есептек 6, 1-ді қоссақ 7. Жалпы коэффициенттер қосындысы Д болады деген сөз. Мхм. Я солай ғой деймін. Сіздерге кеш барып жатыр ғой деймін. Маған кеш келіп жатыр ғой деймін. Мхм. Келесі. Иә. Келесі, 7-де 8 грамм Д заты бірде бір қатынаста тұз қышқылмен әрекеттескенде түзілген тұздың массасы дейді оқушылар. Тұз қышқылы Д заты менде кім болды оқушылар? Д заты алюминий гидроксиді болды, дұрыс па? Алюминий OH шөселенген. Қосылған тұз қышқылы бірде бір қатынас десе, қазір алдында коэффициенттер бір-бір болып тұру керек. Яғни теңестіру үшін коэффициент қойылмау керек. Ол үшін оқушылар сіздерде алюминий дигидроксо хлориді түзіледі. Сонда қараңыздар, бізде сутек саны 3-еу 4-еу ғой. Мына жақта плюс су түзілу керек. Өйткені 2 сутек, 2 сутек, 4 сутек болады. Сіздерде 3 оттек, 2 оттек, мынаны қоссаңдар 3 оттек. Бірде бір қатынас болып тұр енді. Д заты 7,8 грамм. Ал МР-і енді оның 78 грамм болып тұр МР-ін жазам астына. Түзілген тұздың массасы X грамм. Тұздың МР-і менде қанша болады оқушылар? Тұздың МР-і 96,5 па? 27, ладно, қоса салайын. Қосылған 34, қосылған 35,5. Мхм. 96,5. Сонда менде X-тің 9,165 граммды варианты шығады. Д варианты. Келесі. 12 грамм В заты мен 15,6 грамм Д затын әрекеттестіргенде түзілетін кешенді тұздың массасы дейді. В заты менде натрий гидроксиді болды. Қосамыз Д заты. Д заты менде кім болды оқушылар? Алюминий гидроксиді, иә? Кешенді тұз түзіледі деп айтты. Онда бірақ зат түзіледі оқушылар. Натрий, тік жақшаның ішінде алюминий, OH 4 еселенген. Вот. Енді тең бар реакция, соны қарап көрейік. Натрий біреу, натрий біреу, сутек 4-еу, 4-еу, оттек 4-еу, алюминий біреу. Тең екен. Натрий гидроксиді 12 грамм берілген, алюминий гидроксиді 15,6 грамм берілген, кешенді тұз X грамм, МР-ін жазам, МР-ін жазам, және МР-ін жазам. 40, мынау менде 78, 27, 51, 78 дұрыс. Ал мынаның МР 118 шықты, иә? 118 болады. Сонда X-тен қайсысы аз болады бізде? Қайсысы аз болады оқушылар? Он екіні бөлейін 40-қа, ладно. 0,3 шығады екен. 15-те 6-те 78-ге бөлсек 0,2. Мынау 0,3 моль шықты, мынау 0,2 моль. Яғни артық алынған мынау деген сөз. Яғни 0,2-ні 118-ге көбейте салсам болады. 23-те 6. Ол В жауабында, иә? Вот, В жауабы. В жауабы деген сөз. Иә. Так. Сіздер маған жетіп алыңыздар. Енді көп жауаптылар оқушылар. Торийдің изотобы берілген, көмірсектің изотобы берілген, бета бөлшек түзі ыдырау, түзе отырып ыдыраған болса, түзілген заттар изотобы. Жоқ, жоқ, Дилназ.
Уаш 3 еселенген 51 болады, оған қосасыз 27-ні 78 болады. Енді жазып алам, оқушылар. Тори. Так. 234-те 90. Ол бетті бөлшек түзіп ыдырайды дейді. Ал және де көміртек 14-те 6 бетті бөлшек түзіп ыдырайды. Бетта бөлшек түзіп ыдырайды. Олай болса, минус 1-де 0. Бетта минус 1-де 0 болады. Плюс өзгермейді массалары. 234, ал мынау 91 болу керек. Минус 1-ге 91-ді қосқанда 90 шығу керек қой. Ол протактиний болады деген сөз, иә? Ал мында да тура солай. Мына жақта 7 болу керек. Өйткені минус 1-ге 7-ні қоссақ 6. 14-те 0-ді азайтса 14-тің өзі. 7-те 14 деген ол қайда? Азот міне. Азоттың атомы міне Е. Және Д-да тұр екен. Протактиний деген. Қалыпты жағдайда газ күйінде болатын галогендер оқушылар. Қалыпты жағдайда газ. Агрегатты күйі газ болатын галогендер. Менде хлор газ күйінде болады. Оттек галогенге жатпайды. Йод қатты күйде болады. Астат қатты күйде. Және бром сіздерде сұйық күйде болады. Фтор газ күйде болады. Сонда А және Ф. Келесі. Келесі. Дұрыс айтасыздар, және А және Ф жауаптар болады. Молодцы. Жиырма сегізінші сұраққа келіп жеттік. Я, қара күлгін түсті ғой, дұрыс қой. Қысымның тепе-теңдік әсерінен дейді. Тепе-теңдік әсері қысымның оқушылар. Егер қысымды арттырсақ, бізде оқушылар жүйеде қысымды арттырсақ, тепе-теңдік газ молекулаларының азаю жағына қарай ығысады. Егер тепе-теңдікте қысымды төмендетсеңіздер, тепе-теңдік бізде газ молекулаларының көбею жағына қарап ығысады. Ал егер молекула сандары екі жақта тең болса, бізде жүйеге қысым әсер етпейді деп жауап береміз. Я? Сондықтан да жауап, бізде қысымды артысақ температуран жоқ, қысымды кеміткенде дейді төмендеткен, газ молекулаларының саны көбеюі, дұрыс айтады, төмендетсе көбею жағына қарай. Қысымды арттырғанда газ молекулаларының саны азаю жағы, дұрыс, бізде азаю жаққа қарай ығысады арттырғанда. Егер реакцияға қатысқан және түзілген газдардың молекула сандары бірдей болса дейді, қысым әсер етпейді. Өте дұрыс, қысым әсер етпейді. Бұл бізде 28-ші сұрақ. 28. Қышқылдық орта көрсететін тұздар. Қышқылдық орта болу үшін оқушылар бізде pH кіші 7 болу керек, pH кіші 7. Және метал әлсіз болу керек, гидроксиді ерімейтін, және қышқыл қалдығымыз күшті болу керек. Мысалы, мынау алюминий хлориді және темір сульфаты А жауабы кіреді. Мына жерде натрий нитраты кірмейді. Мынау сілтілік орта болып кетті, мынау екеуі де әлсіз, иә? Мында сілтілік орта, мында кіреді, мынау жауапқа кіреді. Мынау сіздерде калий сульфаты кірмейді. Жауап В және А және Е. А және Е болады оқушылар, қышқылды орта көрсететін. Нешінші сабақта дейсіздер ма? Ұмытып қалдым, куратордан сұрап көрсеңіздер болады. Сабақ санын сұрап тұр, сабақ. Видео сабақтың санын сұрап тұр ғой деймін. Иә. Дисахаридтер, 30-ші сұрақ оқушылар. Дисахаридтер дейді. Бізде көмірсулар, моносахаридтер, дисахаридтер, олигосахаридтер, полисахаридтер деп бөлінеді. Соның ішіне дисахарид. Дисахарид дегеніміз гидролизденгенде екі моносахарид түзетін көмірсу. Сонда бізде А жауабы лактоза жатады сіздерде. Сүт қанты деп аталады. Лактозаны гидролизденген кезде бізде глюкоза және галактоза түзілуші еді. Фруктоза кірмейді, рибоза кірмейді, мальтоза кіреді. Мальтоза синтездік көмірсу деп айтады оны. Бұл гидролизденген кезде екі глюкоза түзіледі. Глюкоза, дезоксирибоза жатпайды. Бұйырса, я келеді.
Келесі. Кеше нұсқалар да оңай ғой, оқушылар. Жалпы оңай ғой, нұсқалар қиын емес қой. Хром 3 валентті сульфатының сулы ертінсіні электролиз дегендегі реакция теңдеуіндегі өнімдердің алдына қойылатын коэффициенттер қосындысы. Бұйырып тұрған адам шығар. Я, оқушылар, бұйырып тұрған адамға түскен ғой. Енді хромның 3 валентті сульфаты хром 2 SO4 үшетеленген. Сулы ертіндісін десе, су қосып электролиздейміз. Электролиз деген кезде менде катодта хлор шығады, анодта оттек шығады, және ертіндіде қышқыл қалады, оқушылар. Қышқыл қалады. 3 валентті сульфаты кезінде. Реакцияны теңестіру үшін алдына 2 жазамыз, сонда 4 хром, 4 хром. 6 H2S4 6 сутек так бізде 12 болу үшін алдына 6 жазамын. Оттек бізде мұнда 12 12 2-ге көбейтсек 24 30 24 мұнда 3 қойсам 6 болады. Сонда бізде коэффициенттердің өнімдегі коэффициенттердің қосындысы алдында коэффициенттер қосындысы бізде 10, 13 болып тұр ғой. 13 болып тұр. 13 болады деген сөз. Келесі. Келесі. NS2, 32-ші сұрақ. NS2, NP2 тобының қосылыстары дейді. Вот. Көрдіңіздер ма, маңызды қосылыстар өте көп келіп жатыр екен. Сонда екеуін қоссаңыздар, 4-ші атоп элементтері оқушылар олар, иә? 4-ші атоп элементтері. Олай болса, 4-ші атоп элементтерінің кварц дейді. Кварц деген кремний O2 жата ма? Я, жатады. Қосыстаны жатады. Карбарунт дейді оқушылар. Карбарунт дегеніміз кремний, көміртек жата ма сіздерге? Я, жатады бұл. Пирит дейді. Феррум S2 бұл жатпайды уже, я? Галит дегеніміз натрий хлориді жатпайды. Карун дегеніміз алюминий оксиді жата ма 4-ші топқа жатпайды. Силан деген кремний H4 жата ма 4-ші топқа я жатады. Сонда бұл жерде кремнийдің маңызды қосылыстарын берген деген сөз. Сонда А, В және F жауаптары кіреді екен. Молодцы. А, В, F жауаптары. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Я жаттау керек, өйткені өте көп келеді оқушылар тестте. Жаттау керек міндетті түрде. Екі метил пропен сумен әрекеттескенде түзілген өнімнің атауы дейді. Бірақ өнім түзілет дейді, соны ата дейді. Екі метил пропен жазбалайын оқушылар. Пропен деген құрамында үш көміртегі бар. Екінші көміртекте метил радикал бар және құрамында бір қос байланыс бар. Сутектер толтырам. 4 валентті болу үшін 2 сутек керек. Мұнда керек емес сутек, иә. Ал мұнда 3 сутек керек. Су молекуласын қосқан кезде реакция Марковников ережесі арқылы жүрет. Марковников ережесінде айтады, оқушылар басқа түспен жазайын. Марковников ережесінде айтады. Мынау қос байланысты үзгенде дейді, сіздерге айтады оқушылар. Сутек көп жерге, сутек атомы аз жерге гидроксил тобы барады дейді. Түсінікті ма? Сонда мұнда бірінші көміртек, мынау екінші көміртек қой, екеуінің арасында қайсында сутек көп? CH2 де көп, бір де көп. Сонда бізде оған келіп сутек қосылса, CH3 болады деген сөз, я міне. H3 бір байланыс, қос байланыс үзілді. Көміртек, мұнда CH3-ы бар, онда сутек саны жоқ болғандықтан, аз болғандықтан оған OH келеді. Және мына жақта CH3 өзі жазылады деген сөз. Қос байланыс үзілді, су молекуласы қосылды. Алкендерге су қосқанда менде түзіледі спирттер. Номерлеу 1, 2, 3 деп номерлесек, 2 метил, бірінші радикалды айтамыз оқушылар, 3 көміртектен аяқталса пропан, спирт OH болғандықтан ол қай жақта тұр? OH 2-де тұр. Сондықтан 2 метил пропанол 2 болады деген сөз. 2 метил пропанол 2 деген менде В жауабында. В жауабында, иә. 2 метил пропанол 2 көрініп тұр ма өзі соңы? Я, бутанол белгілеп қоймаңыздар. 2 метил пропанол 1-ді белгілеп қоймаңыздар. Байқаңыздар, бұндай сұрақтарда мұқият болу керек. 34-ші сұраққа келдік оқушылар. Мынау бұрыннан кеп жүрген есеп қой.
қанша жылдан бері? 25%-тік мыс сульфаты ерітіндісін катодта металл толық бөлінгенше электролизеді. Электролизден кейін түзілген күкірт қышқылын бетараптағанда 2 маляр бетараптауға 250 мл калий гидроксид ерітіндісі жұмсалды. Бастапқы пропионаты қышқыл қалдығы ол. Қышқыл қалдық түзілмейді, бізде спирт түзіледі. Енді купромесе 4-тің массасы дейді. Менде реакция түйіндерін жазайын. Купромесе 4 ерітіндісін десе су қосастар. Электролиз деген кезде белсенділігі төмен металдар катодта тотықсызданады. Анодта оттек газы тотығады, и ерітіндіде күкірт қышқылы пайда болады. Осы күкірт қышқылына дейді оқушылар не қосады? Калий гидроксиді ерітіндісімен бейтараптайды. Сонда менде түзіледі калий 2С4 және су молекуласы. Вот. Реакцияны теңестіру үшін алдына 2 жазамын. Енді мынау концентрация мен көлем арқылы натрий калий гидроксидінің зат мөлшерін табуға болады. 2 малярды көбейтемін 0,25 литрге оқушылар міне. Мынау маляр. Сонда сіздерде шығады 0,10 моль шығады. Бұл калий гидроксидінің моль санын тауып алдық. Калий гидроксидінің моль саны. Оны алып келіп, нен үстіне жазамыз? Калий гидроксидіне жазамыз. Астында 2 моль. Мынау x 1 моль. Сонда қайтадан 0,25-тің өзі шығады деген сөз, я? 0,25-ті алып келіп, мына реакцияны теңестіріп алайық. 2, 2, 2 және 2 болу керек. 4 сутек, 4 сутек, С4 екеу. H2С4-ке қайтадан жазастар 0,25-ті. Астында 2 болады. Мынау сіздерде x. МР 320 деген сөз. Бұл пропорция. Сонда 320-ны көбейтеміз. Так, 0,25-ке бөлеміз 2-ге. Менде 40 грамм шығады екен. 40 грамм. Ал оның әлі несі бар оқушылар? 25%-тік ерітіндісі деген. Сонда 40 грамм сәйкес 100 болады. Ой. Мына жақ көрінбей тұр ма? Былай жазайыншы еле. Сразу осы жерден 0,25-ке бөле салайын, или? Түсінеміз ғой, бәріміз, я? 0,25-ке бөле салайын. 160 болады екен сонда. 160 грамм. Жауапты. Вот. Жүз алпыс грамм ерітіндісі деп тұр ғой, я? Сонда келесі. Ең соңғы сұрақ, 35-ші сұрағымыз оқушылар. Бензолды, хлорды қосқан, бензолға хлорлаған жарық қатысына. Жарық қатысына білеміз, біз 6 молекула хлор болады. Е, құрамында 6 атом хлор болады. Ал егер темірдің 3 валентті тұздары болса құрамында, онда хлор бензол. Сонда менде С6H6 қосылған хлор 2 түзіледі жарық қатысында оқушылар гексахлоран С6H6 хлор 6. Егер темірдің 3 валентті тұзы болса, темір хлор 3 болса, онда сіздерде С6H5 хлор және хлор сутек бөлінуші еді. Олай болса, жұмсалған хлордың көлемі дейді 3 молекула жұмсалады бұл жерде X67 2. Мынаның үстінде 29-да 1. По-моему, MR291-ау деме оқушылар есептеп көре салыңыздаршы. Өткен 29-да 1 деп болар бостан босқа айтылмайды деген сөз, е? Бостан босқа айтылмайды. Мына жаққа жазып қойын оқушылар. С6H6 егер хлор 2 жаңа айтқандай. Катализатор өте маңызды. Темірдің 3 валентті тұзы болса, С6H5 хлор және хлор сутек бөлінеді. Вот. Екеуінің айырмашылығы осы. Сонда мына жерде x тең 6,72 литр. Есептедіңіздер ма? 291 ғой да оқушылар. Дұрыс айттық қой. Ой. F болады. Өте жақсы онда. Ой, бұл мен жазып қойған теңдеуім көрмейді тұр екен ғой. Я сол көрінбей қапты ғой, мына жоғарыға жаза салайын қазір. Енді органиканы әлі өтпеген оқушылар үшін бұл қиын болуы мүмкін, бірақ органикаға келгенде, түсінген кезде, өткен кезде өте оңай тақырыптардың бірі оқушылар.
сальта ашпес хлор, хлор бензол, және хлор сутек бөлінеді. Вот. Я бір сұрақпен екі бал. Дамир дұрыс айтасыз. Жақсы оқушылар, онда бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. То есть нұсқа талдауымыз аяқталды. Егер нұсқалар болса, жіберіңіздер, оқушылар, талдайық бәріміз бірге, бір-бірімізге көмектесейік. Бір-бірімізге пайдамызды тигізейік. Нұсқалар болса, жіберіңіздер. Мен 3-4 оқушы жібергесін талдағам ғой, сөйтсем бұл ескі нұсқа екен ғой. Жақсы оқушылар, келесі нұсқа талдауымыз ертең болады. Ертең де міндетті түрде қатысыңыздар, жарай ма? Күнде болады қазір енді нұсқа талдау. Бұл ақтоты білмеймін, наурыздағы слив емес дейді оқушылар, мен білмейді екем. Өйткен наурыз ОБТ-сына қатысып жатқан жоқпын. Өзім тапсырмағасын білмеймін, енді адамдардың айтқанын талдап жатырмыз енді оқушылардың. Нақты білмеймін. Нақты білмеймін. Жаңа кейбір оқушылар маған келді деп жатыр енді. Білмейміз енді оны. Назира келді дейді. Нұсқалар болса тағы да жіберіңіздер. Хорошо, оқушылар? Нұсқалар болса жіберіңіздер. Талдайық. Слифтар болса жіберіңіздер. Міндетті түрде. Сол нұсқаларды күнделікті талдап отырамыз. Жақсы оқушылар, онда мерекелеріңізбен келесі сабаққа дейін кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.